Облыс орталығының көшелерінде орнатылуы тиіс бейнебақылау камералары ақылды қиылыстар мен жылдамдық өлшегіштердің игілігін ел көре алмай отыр. Қаланың кей тұсына орнатылғанмен жұмыс істемейді. Көлік жүргізушілері жағдайды түсінбейді, ал полицейлер аталған жұмыстарды осыдан екі айдай уақыт бұрын аяқтауы тиіс мердігерді асықтыруда. Мәселенің мән-жайын толығырақ әріптесім баяндайды. Бұл бақылау камералары жылдамдық өлшегіштер мен ақылды қиылыстар әзірге қауқарсыз қарауыл қалпында. Мердігер компания былтыр мамыр айынан бастап құрылғыларды орнатуға кіріскен. Барлық жұмыс өткен жылдың 90-да аяқталуы тиіс болатын. Дегенмен құрастыру жұмыстары әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Ал қала ішінде орын алған жол апаттарына қатысты бейне дәлел алғысы келген көлік жүргізушілері ешқандай жазба жүргізілмейтіндігін естіп аң-таң кейіпте. Мәселен, мына жазбаның авторы жол апатының анық-қанығын қалай анықтарын білмей отыр. Көшедегі бақылау камералары жазған мәліметтер осы жедел басқару орталығында жинақталады. Бұл жерде мамандар арнайы құрылғылардың көмегімен тікелей бейне байланыс арқылы қала көшелерін бақылайды. Қазіргі таңда Орал қаласында 406 камера жұмыс жасап тұр. Сол камералардағы жазбалар жедел түрде орталыққа келіп түседі. Өткен жылы бейне бақылау құралдарының саны айтарлықтай артуы керек еді. Дегенмен Линкс компаниясының жұмыстарды кідіртуі себепті жоспар орындалмай отыр. Қазіргі таңда облыстық полиция департаменті сәйкес шараларды қабылдауда. Келісім шартқа сәйкес қала бойынша 200 бейне бақылау камераларлы, 40 жылдамдық өлшегіш және 14 интеллектуалдық қиылыс камералары орналастыру қажет болатын. Дегенмен қазір монтаждау жұмыстары жүргізілгенмен олар әлі қолданысқа енгізілген жоқ. Мердігер компанияның өз міндеттерін уақытылы орындамауына байланысты қазіргі таңда шағым түсірілген болатын. Көлік жүргізушілері жылдамдық өлшегіштер мен ақылды қиылыстар көше камераларын пайдалы құрал санайды. Дау туындайтын жол көлік оқиғалары кезінде мәселенің мән-жайын анықтауға, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қажетті құралдар санын арттыру қажет дейтіндер де бар. Камералар бәрі қойып жатады ғой қаланың ішінде толтырып. Енді былай манағы бір жағынан жақсы, енді қалада көп қатты айдамайды машиналар, жай-жайлап жүресің. ДТП-ларға бір жағынан көмектесетін бар енді. Чтобы не нарушали. Жол ережелерін бұзбау үшін камера керек. Жүргізушілер де, жаяу жүргіншілер де сақ болып жүрер еді. Камералар санын көбейту керек. Сол кезде жол апаттары азаяды деп ойлаймын. Атап өтерлігі, келісімшарт бойынша бейне бақылау камераларын жылдамдық өлшегіштер мен ақылды қиылыстарды орнату жұмыстарына 826 миллион теңге қарастырылған. Дегенмен оралдықтарға тиімді құрылғылардың қызығын көру бақыты әзірге бұйырмай тұр. Аяужан Кереева, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.